үлдіреген осаланған әлие келген ақшаларды ниетпеге боляғы екен өкінішке заман бек аяусыз бөтен де қағыт ақшаларға олар кірленеділер ыртыладылар юмырақланадылар айтпаға төлеу мәнесінің осығын оядылар қағыт ақшаларды біз білмей киімілер мен юмаға да үлгереміз білмей яқпаға да боламыз мысалға қаряңыз, қайди ақшалармын ендігісі біз пайдаланмаға боляқ ақ Зиянлыққа шыққан әрбір ақшады юрмейді деп таслап болмайды оның үш осығы бар бірінші оық ауыр әліге зияндылыққа шықпаған ақшаларды енді де құлданмаға болады екіншісі яраусыз зиянылыққа болған ақшаларды коммерческий банкілер банкнотларға яңы банклотларға ауыстырмаға болады егер ақшалар бек осал әлде болған болса әлбетте сонады ақшаларды біреуде алмайық, ем ауыстырмайық, ол аңламлы Қайды зиянылықлар болады екен ақшаларда біріншілей ол ақшаның кірленуі болады сонадай қағыт ақшаларды айланудан алынып, yo' еtтіlлнеді әлбетте қағыт ақшалар заманға көре тозадылар yoқаланадылар yыртыладылар ақшадың сапатлығы, оның номинациясыман тар байланысы болып қалады айтпағы метлік ақшалар ек елға дейін құлланады а бес мыңлық монетлі ақшалар бес елдің бойына дейім құланмаға болады екінші зиянлық, ол банкнотларда басқа символдың болуы айтпаға қағыт ақшаларға біз өз телефонларымыздың номерін язбаға сүйеміз яда басқа язулар етеміз элбетте де көріністер қағыт банкнотлардың құлануыда болуын қысқартадылар. Бұ ақшалар мен дүкенлерде телеулер еттеге болады, ама банктың қолына түскенней ақшалар yo'q етілмеді үшінші зиянлық, ол қағыт ақшалардың яртылуы болады әлбетте қағыт ақшаларды көп құлланып болмайды олар кеш болсын ерте болсын ыртылмаға әмре боладылар егер қағыт ақшалардың бір кішкей кесегі йыртылған болса түкенші сонадай ақшаларды алмаға да болады басқа әлдеде қарияңыз қағыт ақшалар отта янмаға да болады егер сонадай ақшалардың елу проценттен қалған болсалар ақшалар йоққа тиесілі болады төртінші зиянлық – ол ақшадың төсін оюы болады білмей мен біз қағыт ақшаларды да юмаға боламыз Әлбетте ақшалар сол заманда сапатлығында да болады Сонадай әлде болсаңыз біліңіз ақшаларды түсін ойған ақшаларды банк ауыстырмаға болады темір ақшалар зиянлыққа шыққан уақытта неетпеге тиесілі әлбетте темір ақшалар ұзақ заман құлануда боладылар қағыт ақшаларға көре кененде темір ақшаларымыз зияндылыққа шыққан уақытта қайде амалман біз пайдаланмаға боляғы екеміз. егер темір ақшаңыздың келбеті йойылмай тек тырналған ем біраз майысқан болса да сонадай ақшаларманда төлеулерді етпеге болады темір ақшаларда тесіклер болсалар ем оның ауырлығы 75 бес кем болмаса сонадай ақшаларды банк алып ауыстырмаға тиіслі темір ақшалар ңз суретлері им язулары көрінмесе әлбетте бұманетті ақшады банк құлануға алмай совет замандағы ақшалар құланудан шыққандар сонадан себеп бүгінгі күнде сонадай совет замендағы ақшаларымыз төлеулер етіп болмайды сол ақшалар бізде тек естелікте қалғанға ұсайды. енді естелікте қалады ақшалар купюраларда өкімет белгісі болғандар айтпаға олар образец тес деп жазылған болса әде басқа язулар да болған болса